Облыстағы Қарақалпақ және оңтүстік Қазақстан облысындағы Қарақалпақ және Жылға ауылының тұрғындары екі ай бұрын болған тасқындағы өтемақыларын әлі күнге дейін ала алмай жүр. Кейбірінің қолына көмек қаражат тисе де мардымсыз деп көңілдері көншімей отыр. Табиғи апаттан кейін арада екі ай өтсе де нысандар қираған қалпында жатыр. Ауылдағы ағайынның өкпесін осы өңірдегі тілшіміз Мақсат Жақсыбайұлы тыңдап қайтты. Қарақалпақ ауылын осыдан екі ай бұрын су жайпап кетсе де бүгінгі кейпі осы. Қираған бірнеше сарайлар мен үйлері сол күйі тұр. Мынау сол су тасқыны кезінде құлаған үйдің орны. Мұндағы ас үстелі менен тоңазытқышы тұрған орнынан қозғалмапты. Су тасқынынан Икрам Қыдыровтың ауласындағы уақытша баспанасы жермен жексен болыпты. Қазір сол тұрақ жайынан тек топырақ үйіндісі ғана жатыр. Олаздай бағып отырған 304 уақ малының 158-і қырылып қалған. Табиғи апаттан есеңгіреген малшының отбасына 3 миллион 600 мың теңге беріліпті. Бұл ақша баспананы қайта көтеріп, малшығын өтеуге жетпейді дейді шаруа. Өйткені қазір уақ малбасы базарда 25 мың теңгеден жоғары. Ал комиссия мүшелері Икрамның әр қойын 14 мың теңгеден бағалапты. Бір жағына көшің бірге, там салың бірге, мал алың бірге. Бірақ мына ауыл жетіп тұрғасын, мал алу жөнде батында, болмаса не қыламыз? Істемейді, әйелімді, мен де істемеймін. Сол малды айналдырсақ, ойдағыда мына жеті бала шағам бар, осы бала шағаның қамын деп атымыз. Ал Балқия апаның ауласындағы қоршауы қирап қалған. Тасқын су баспанасының қабырғасында қар сайырыпты. Бірақ сәулетшілер кейуананың үйін қалпына келтіріп беруден бас тартып отыр. Сардан шықпеген, бұл бұрынғы жарқ. Бұрынғы жарқ болғанда тек сызық болатын. Ал енді қазір көріп тұрсың ғой, ашылып жатыр. Күннен күнге күн ысыған сайын бұл ашылады. Бәрібір мен сұраймын дедім. Ал жергілікті билік өтемақы мен көмек қаржының мардымсыз берілуіне біздің кінәміз жоқ дейді. Құжаттары бар тұрғындардың қираған нысандары мен өзге де шығындары міндетті түрде есепке алынған. Ал тіркеуде тұрмаған мүлікке қайырымдылық қорынан қолдан келгенше бөліп бердік деп отыр. Сол үшін аудандық қазынадан 23 миллион теңге, ал қордан 14 миллион теңге тұрғындарға таратылды. Комиссия кімдерге көмек қажет деп тапса, соларға қол ұшын бердік деп ақталды. Аудан әкімдігі, облыс әкімдігі ол үйдің бағасын есептемейді. Бағасын шығарып, келген шығынды тұрғын үйге болсын, қора-қопсыға болсын есептейтін, қолында лицензиясы бар, рұқсаты бар, мамандар есептейді. Сондықтан ондай мамандар болған. Қазір тасқын болған ауыл сыртында техника тынбай жұмыс істеп жатыр. Ұзындығы 1,5 шақырымдық канал қазылып, арық-атыздар кеңейтілуде. Шекесіне тиген жұрт шараға көшкен. Бірақ осы еңбегі үшін мердігер мемлекеттен қаражат алмағанын айтады. Ақшасы алынған жоқ бұны әлі. Бұл енді бұл менің ойымша бұл әлі тендер болған да жоқ. Бірақ бұндан жағдайда енді оны тендерді күтіп отыратын да жағдай жоқ қой. Бұл енді МЧС-тің заданиясы есебі ғой. Әркім қалай, кімде экскаватор бар, кімде бар, не бар, соғымен ішінәсеге қарамай жұмысты бастап жіберген. Ал тиісті басқарма өкілдері мердігерлермен міндетті түрде есептесеміз деп отыр. Тек министрліктен қажетті қаржы келіп түссе болғаны. Негізінен Сарыағаштағы жолдар мен көпірлерді қалпына келтіруге бюджеттен 463 миллион теңге сұралыпты. Осы аптада уже бүгінгі күнге қаулының жобасы қаржы министрлігінде дайындалып бітіпті. Енді жаңағы қол қойып келісілетін министрліктер бар. Солармен келісілгеннен кейін біз ойлаймыз осы Наурыз мерекесінен кейін сол апрельдің бірінші декадасына дейін қаржыны бөліп қою керек. Сонымен аудан басшылығы өз уәжін айтып оңай құтылды. Ал басқарма бәрі бақылауда деп есігін жылы жапты. Ал ауылдықтар әзірге әліптің артын бағып отыр. Мақсат Жақсыбайұлы, Бахадыр Тәжібаев, Виталий Зайнтинов, 7 арна, 10 Қазақстан облысынан.